Ұлылардың жұмбақ сыры. Шәкен Айманов. Адам өмірінің ұлы жұмбағы бұл дүниеге не үшін келгені болса керек. Болмыстың сыры туралы толғанған кезде әркімде солай ойлайды. Ал ол адамдардың тағдырына үңіліп, онымен терең танысқанда бұл өмірде кездейсоқ ештеңе болмайтынына көз жеткіземіз. Біздің кейіпкеріміз актер, режиссер әрі сценарист Шәкен Аймановтың тағдырында да кездейсоқтық болған емес. Өзінің өмір жолын ол бала кезінде таңдаған. Табиғи талантының арқасында шырқау биікке көтерілердің Шәкен білді ме екен? Бұл жұмбақты шешу үшін кейіпкердің балалық шағына саяхат жасау керек. Шәкен Айманов 1914 жылы Баянауыл өңірінде дүниеге келген. Әкесі Кенжетай домбыра шертіп, ән салатын болыпты. Әке таланты Шәкенге де жұғады. Осы аспапты ол 5 жасында меңгеріп алған. Кейін хат таныған соң, халық ертегілері мен аңыздарын жазып алып, ауылдастарына айтып береді екен. Күнделікті өмір адамды көп нәрсеге тәрбиелейді. Көп нәрсеге. Ол әлемдік деңгейдегі тұлға. Ауылға барып, ақсақалдармен әңгімелессе, олармен тіл табысып кететін. Англияға, Францияға бара қалса, Жан Маре, Жан Габен, Лауренс Оливье тәрізді әріптестермен тең дәрежеде сөйлесетін. Өресі биік, жан жақты адам болатын. Шәкен 10 жасында Зайсанда тұратын немере ағасының қолына барып, содан кейін Семейге аттанады. Себебі білім алу. Енді Шәкен қаладағы таңдаулы мектептерде оқи бастайды. Шамасы бойындағы бұл талант туған даласындай кең, әлемде ауқымды сахнаға шығуды талап етіп, балан көңіліне тыным таптырмай қойса керек. Жалпы менің ойымша ешкімді де композитор, актер, режиссер етіп дайындап шығару мүмкін емес. Бірақ бағыт беруге болады. Бәрін үйренетін адамның өзі. Үйрету мүмкін емес, ал үйренуге болады. Асанәлі Әшімов бізге Шәкеннің тағдырын анықтап берген тылсым оқиға туралы әңгімелеп берді. Шәкен 5 жасында Баянауыл тауынан киелі жерді тауып алыпты. Сол жерге үнемі жалғыз барады екен. Сондай сәттердің бірінде аға інілері Шәкеннің бір тастың үстінде ағыл тегілі жылап отырғанын көріпті. Балалар оны жұбатпақ болып ұмтыла бергенде, осы оқиғаның куәсі болған бір қария тоқтатыпты. Ақсақал оларға: «Тиіспеңдер, қазір оны жаратқанның өзі жұбатып отыр» депті. Асанәлі Әшімовпен жиі араласамын. Кейде ол өмірде тығырыққа тіреліп, амалым таусылған сәтте сол кісіден ақыл сұраймын дейді. Ойлап қараңыз. Шынымен жауап береді екен. Ал Асекең оның берген кеңесін бұлжытпай орындайтын көрінеді. Таңғаларлық жайт. Өмірден озғанына ондаған жыл өткен Шәкен Кенжетайұлымен әлі де сырласып тұрады. Кейіпкеріміздің тағдырындағы тылсым сырлы жұмбақтар мен нақты шындық жақсы жазылған сценарийдегі оқиғалар тәрізді мінсіз астасып жатыр. Шәкен Айманов бұл өмірде талай рет қателесті. Сол қателіктерінің бірқатары оның жолын кесіп, тіптен басын жұтып тынуы мүмкін еді. Өйткені оның өмір сүрген уақыты тым күрделі болатын. Бірақ Шәкен ешқашан ар-ұятына кір жұқтырған емес. Мен Шәкен Кенжетайұлы Аймановтың өмірін зерттеуші емеспін. Дегенмен білуімше, оны тәту-тәтті сүттей ұйыған отбасынан шықты деуге болмайтын сияқты. Өмір бойы ағайынның тәрбиесінде болған. Бұл әрине құпия емес. Бірақ оның тұлға ретінде қалыптасуын түсінудің кілті осында жатса керек. Өмірге келген ата-анасының емес, ағайынның тәрбиесінде болған ол сондай биік дәрежеге көтеріліп, шығармашылықтың шыңына шығуына өзгелер де көмектескен терең сезінгенге ұқсайды. Кейін өзі де дарынды жастардың өнер әлеміне жатсынбай енуіне құлшына көмектесті. Таланты танып, жан-жақты ашып, қойылымдарға шақырып, өнерден өз жолын табуына жәрдемдесуден ешқашан бас тартқан емес. Меніңше, көшбасшыға тән басты қасиет те осы. Жан жүрегін айқара ашып, өз мамандығына, өз саласына өзгелерді де тарта білуі болса керек. Оның таланты сан қырлы болды. Егер ғылыммен шұғылданса, міндетті түрде академик атанар еді. Өйткені, саф таза тума талантына қоса, ақылда кемел болатын. Керісінше, егер Қаныш Сәтбаев өнерге араласса, міндетті түрде халық әртісі болар еді. Ол режиссер деген анықтаманың салмағы ауыр. Осының өзі адамға үлкен міндет жүктейді. Ондай адамның түсірген картинасының бәрі мінсіз болу шарт.
Алайда Шәкен Кенжетайұлы Аймановтың шығармашылығын зерттеген адам олай дей алмас еді. Соған қарамастан, оның шынымен ұлы адам болғанына ешкім дау айтпаса анық. Оның өзімен өмір сүрген уақыты бірлесе келіп, бір тұтас ұғымға айналды. Шәкен Кенжетайұлы деген тұлғаны дүниеге келді. Осы екеуін оның өзімен заманын бөліп жара қарастыру мүмкін емес. Оның қолынан шыққан туындылар өнер қазынасында мәңгі сақталады. Қазақ киносының классикалық үлгісі болып қала береді. Өнердің дамуына өлшеусіз үлес қосқан майталманымыздың баға жеткісіз шығармалары мәңгі жасай бермек. Оның өнері адамдардың жүрегінде сақталып қалды. Бір кезде өз қолымен еккен ізгіліктің, адам сүйгіштіктің, өмірге құштарлықтың дәнегі бұл күндері жайқалған орманға айналды. Оның шығармашылығы осыған негізделген, оның бар ерекшелігі осынау ұлы тұлғаның бар құпиясы осында жатыр. Ұлылардың жұмбақ сыры. Шәкен Аймановтың басты қасиеті өзін тәрбиелеп өсірген әулетке, туған халқына және талантын танып, одан әрі дамытуға жәрдемдескен адамдарға өмір бақи ризашылық білдіріп өтуі. Басты жетістігі күллі әлемнің көрермендеріне арналған фильмдерінде қазақ халқының рухы мен жан дүниесін, арман мұраттарын асқан нәзіктікпен сипаттай білуі. Ал басты жұмбағы жаңа идеяларды қабылдауға әрқашан әзір тұруы. Айманов үшін 1933 жыл бетбұрыс кезең болды. Жас жігіттің актерлық талантын жазбай таныған Ғабит Мүсірепов оны Қызылордадағы Қазақ драма театрына алып келді. Айманов көпшілік көріністерге қатысып, актерлік студияда білім алады. Үш жылдан кейін театр Алматыға көшіп келгенде Айманов жетекші актерге айналады. 1937 жылы кино түсіру алаңына тап болып, сонда мәңгі қалып қойды. Онда ол саналы түрде барды. Бұл кезде театрда король болып тұрады. Соғанда қараған жоқ. Бірақ сахнада ойнауын жалғастыра берді. Ол асауға тұсауда ойнап жүрген. Жылына екі рет келіп, міндетті түрде сахнаға шығатын Отеллоның роліне дайындалып, репетицияға қатысып жүрді. Алғашында мен киностудияның штатында болатынмын. Оқуды енді бітірген кезім. Ол маған былай деп кеңес берді. Бала ең алдымен театр болу керек. Театр өнердің ең үлкені. Театрда шеберлігің шыңдалады. Театр нағыз өнер зертханасы. Бір қызығы, біраз уақыт бойы кино мен Айманов қатар өмір сүріп жатқандай болатын. Актер Қызылорда драма театрына барған жылы осы қалада Союз кинохрониканың филиалы ашылады. Кейін кинода Айманов та Алматыға бір жылы көшіп келді. Бірақ екеуінің жолы бір жола түйісу үшін үлкен әріппен жазылатын оқиғаға жетеді. Ондай оқиға Қазақстанда алғаш түсірілген көркем фильм болды. 1937 жылы Амангелді фильмі. Жылы демалыс күндерінің бірінде Шәкен Айманов үлкен киноның қалай жасалатынын көруге барады. Режиссер Моисей Левин бұл кезде Қастек ауылында Амангелді туралы фильм түсіріп жатқан. Рөлдердің бәрі бөлініп қойған. Айманов көпшілік көрініске түсуге келісім береді. Костюмін өзі таңдап, бетіне грим жағады. Көп ұзамай Айманов кино түсірушілердің арасында өз адамына айналып кетті. Сөйтіп, Левиннің келесі фильмде Айманов басты рөлдердің бірінде киноға түсті. Қазақ авторы Мұхтар Әуезовтің сценарийі бойынша түсірілген тұңғыш фильмде Райхан картинасында ойнайды. Біз қазір оның шығармашылық өмірінің бас кезі туралы айтып отырмыз. Өйткені ол театрдан келді. Онда өзіне лайықты орын алып үлгерді. Шекспирдің кейіпкерлерін сомдады. Қазақтың тамаша рөлдерін сахнаға шығарды. 35-36 жасында қалыптасқан тұлға ретінде танылды. Егер ол кинода ештеңе тындырмай, театр актері режиссер болып қала беріп, тек Зиган түсірген Жамбыл фильмінде ойнаған болса да, бәрібір кино тарихында мәңгі қалар еді. Жила бы собака, а ты бы... Егер менен шығармашылық өміріңізде кездесе оқиғалардың рөлі қандай болды деп сұраса, ешқандай рөлі болған жоқ деп жауап берер едім. Бәлкім түсіру алаңына кездейсоқ барған болармын. Кездейсоқ па? Жоқ, мен кинода ойнағым келді. Режиссердің көзіне түсу үшін бар күшімді салдым, ақыры дегеніме жетіп тындым. Бірақ соның артында қанша еңбек ағылған тер, оңашада төгілген көз жас жатыр.
Шәкен Айманов өзінің өмірлігісі кино екенін қай кезде түсінді? Міне, бұл шынымен құпия. Осы құпияның сырын ашуға сәл де болса септігін тигізетін жайтты біз оның өмірбаянынан таптық. 1937 жылы Моисей Левинмен танысар алдында Айманов гастрольдік сапармен Мәскеуге барады. Сол жақтағы әріптестермен танысып, актер мамандығының көкжиегін кеңейтер жаңа мүмкіндіктерді көрген ол Алматыға шабытқа бөленіп қайтты. Шамасы Айманов кино жасау құпиясымен Мәскеу сапарында танысса керек. Қазақстандағы тұңғыш кино жазба іске асырыла бастағанда түсіру алаңына асыққаны да сондықтан болар. Шәкен Аймановтың 1937 жылы алғаш рет киноға түсуі мен 1954 жылы «Тырнақ алды» шығармасын өмірге келуінің арасында 17 жыл уақыт жатыр. Өнердегі өз жолын, өзіндік қолтаңбасын ол ұзақ іздеді. Ең басты қиындық ол кезде Қазақстанда өзінің төл киносы түсірілмеген болатын. Мәскеу мен Ленинградтан кино түсірушілер тобы келіп тұратын, бірақ тек өз жобаларын жүзеге асыру мақсатында ғана келеді. Байыпты тәжірибе жинақтау мүмкін емес еді. Қазақстанда кино мектебі болған жоқ. Алайда тарихтың алмағайып кезеңінде оңтайлы сәт туып, жоғары дәрежелі кино мектебі Шәкен Аймановқа өз аяғымен келді. Кеңес одағы 1941 жылы маусым айында екінші дүниежүзілік соғысқа араласуға мәжбүр болды. Елдің басты орталықтары Мәскеу мен Ленинградқа қатер төне бастады. Сондықтан кино орталығы Алматыға көшірілді. Бұрын біріктірілген орталық киностудия деп аталатын Мосфильм осында көшіп келді. Кейін мәскеуліктерге Ленинград пен Одессаның кино шеберлері қосылды. Соғыстың алғашқы екі жылында кино хроника ғана түсірілді. Көркем фильмдер түсіру кейіннен қолға алынды. Енді көріп тұрмын. 1, 2, 3, 6, 8, 12, 18, 20, 21. Қанша? 25, 26. Масляков? Мен Масляков. 100 метр алға. Жер бауырлап жылжа. Тез. Құп болады. Халқымыздың жеңіске жетпей қоймайтына деген нық сенімге негізделген көркем фильмдер түсірілді. Отан үшін. Біздің қаладан шыққан жігіт. Майдан. Отанын қорғаған әйел, аудандық комитеттің хатшысы. Түсіру жұмыстары түнде жүргізілетін. Өйткені күндіз энергия жетіспейді. Алматыдағысы бар, көшіріп әкелгендері бар. Барлық зауыттар күндіз жұмыс істейді. Жоспарды орындап қана қоймай, асыра орындау талап етілді. Сондықтан студиядағы түсіру жұмыстары түнде ғана жүргізілді. Патриоттық рух өлшеусіз жоғары болғаны туралы айтпай-ақ қояйын. Сол кезде еліміздің кино жұлдыздарының бәрі Алматыға жиналды. Олар осында мына үйде тұрды. Алматы халқы осы үйдің терезесінің алдына жиналып, сүйікті актерлерді қол шапалақтап қарсы алатын. Мұнда Сергей Эйзенштейн, Любовь Орлова, Борис Бабичкин, Николай Черкасов, Михаил Жаров, Лидия Смирнова және басқа кеңестік кино жұлдыздары тұратын. Киностудияның өзі де осы маңда мәдениет үйінің ғимаратында орналасты. Қазір ол үй Алматы филармониясына берілген. Майдан хабарлары көшелердегі репродукторлардан үздіксіз беріліп тұратын. Қала тұрғындары жаңалық тыңдайды. Біреулер майданға аттанып, енді біреулер оралып жатады. Айтпақша, киностудияның қарсы алдындағы 33-ші мектептің ғимаратында госпиталь орналасты. Адамдардың жұдырықтай жұмылып, қолдарынан келгенше бір-біріне көмектесуге дайын тұруы табиғи жайтқа айналып кетті. Борис Петрович, мұңлы хабарды орындап бересіз бе? Тек жолдастар, қазір бұл әннің мәтіні өзгеріп кетті. Әлемге әйгілі кинематография институты Вигекте осында көшіріліп, қазіргі Тынышбаев атындағы кино академиясының ғимаратына орналасты. Студенттер күндіз лекция тыңдап, түнде киноалаңында жұмыс істейтін. Балалар тура мағынасында мектеп партасынан келіп, түсіру жұмыстарының арасында фильм түсіру барысында білім алатын. Соның бәріне Сергей Герасимов жетекшілік етті. Эйзенштейн лекция оқыды. Актерлар да, режиссерлар мен сценаристер де осында даярланатын. Барлық жетекші кино қайраткерлері осында жұмыс істеді. Аппарат бөлмесі дайын ба? Мотор. Ұлылардың жұмбақ сыры.
Ол кезде Алматының орталығы Никольский базар болатын. Азық-түліктің бағасы алтыннан қымбат. Мысалы, бір бөтелке сүйек майды әулет мұрасы ретінде сақталып келген асыл бұйымдарға алмастыратын. Көп ұзамай ондай заттарда түгесілді. Бірақ алыпсатарлардың азық-түлік қоры таусылмайтын. Контрабанданың жолын кесу үшін милиция күдік туғызғандарды жаппай қамауға алу шараларын жүргізетін. Көбінесе одан да түк шықпайды. 1942 жылдың жазында милицияның қақпанына ірі балық ілікті. Томка саудагер және мадам Профура деген лақап есімі бар Тамара Фастовская қолға түсті. Мадам қаладағы азық-түлік қоймаларынан азық-түлікті арзанға сатып алып, кейін оны базарға шығарып, үш есе қымбатқа сатып келіпті. Тінту кезінде мадам Профураның үйінен аса көп мөлшерде ақша табылды. Олардың арасында патша заманында шығарылған алтын ақшалар да бар екен. Фастовскаяны соғыс кезіндегі заң бойынша соттап, ату жазасына кесті. Мәскеуден келген кино жұлдыздарының әулеттік мұрасы сондай адамдардың қолына өтіп кетті. Олар өнердің жауһар туындыларын өмірге келді, бірақ өздері тұрмыстың тауқыметін көп тартты. Менің ойымша шығармашылық қуаттың еселей артуы жалпыға ортақ құндылықтардың жалаңаштанып, жарқырай түсуіне байланысты болмаса керек. Мәңгілік құндылықтар бар бояумен жарқырай көрінгенде, адамның өмірге құштарлығы өрши түседі. Өмірді сүйудің қуаты артады. Демек, шығармашылық әулетте күшейеді. Бірақ шығармашылық қуат адамзат ойлап тапқан көркем құндылықтарға емес, өмірге құштарлыққа негізделеді. Әйелдің әдеттегі мүсінінің өзі суреткерді биік деңгейдегі шығарма туғызуға жетелеуі мүмкін. Меніңше, сол бір қиын қыстау кезде шығармашылықпен айналысатын адамдардың сезімталдығы күрт күшейген. Соның нәтижесінде олар жаңа жетістіктерге қол созуға іштей дайын болған. Сонымен қатар, қайткен күнде де өмір сүре беруге құлшынысы оянған. Сол кезеңде түсірілген жарқын туындылардың бірі режиссер Сергей Эйзенштейннің «Иван Грозный» фильмі. Картина 1943 жылы қаскелеңмен Мәскеуде түсірілді. Іш жүзінде бұл фильм режиссер мен Сталиннің адамзат тарихындағы деспотияның ролі туралы сырттай айтысының нәтижесі болатын. Эйзенштейн жай ғана шығармашылық адам емес, ол нағыз кемеңгер. Ал кемеңгерлердің психикасы сезімталдыққа бейім болады. Менің ойымша, кез келген кемеңгер кейбір фактілерді айтылған немесе айтылатын сөздерді таразылап, бола ма, болмай ма, басымды кесе ме, кеспей ме деп өз-өзімен іштей тартысқа түседі. Шығармашылық тұрғысындағы құмарлық деген осы. Құмарлық адамды алға итермелейді. Сонымен қатар орны толмас қателікке ұрындырып, жарға жығуы да ықтимал. Өйткен адамның қателесуі де, ойынға беріліп кетуі де мүмкін. Кемеңгерлердің осындай ойындарға өстігі және олардың психикасы сол ойындарға бейімдігі дәлелденген факт. Бәлкім құмарлыққа негізделген шығармашылық ойын әлемін Айманов қашып берген Эйзенштейн шығар. Бұл ойында ең жоғарғы баға адам өмірі бәске тігіледі. Олар фактілермен ойнайды, ықтимал жайттермен ойнайды, болжамдармен ойнайды. Тәуекелге бара алмайтын адамның миында, ой санасында, психикасында, сезімде сілкініс болмақ емес. Тәуекелге баруға жігері жетпеген жасықтардан кемеңгер шықпайды. Ондайлар дүниені дүр сілкінтер кітапта, фильмде, өлеңде туыз алмайды. Біз қазір бір адамның атын ата қалтырмыз. Соған байланысты, бұл жерде тылсым сырлы үштаған болуы мүмкін деген болжам жасамақпыз. Ол әйгілі мистик, көріпкел Вольф Мессинг. Эйзенштейнмен кездесу үшін Мессингтің жасырын түрде Алматыға келгені туралы нақты дерек жоқ. Бірақ сондай әңгімелер айтылып қалады. Мүмкін режиссер оны Аймановпен таныстырған болар. Бәлкім Мессинг сәуегейлік жасап, Шәкеннің қазақ киносының негізін қалаушы болатынын айтқан шығар. Үлкен кинода жұмыс істеп, тәжірибе жинақтауы және өз заманының шын шеберлігімен жақын танысуы Шәкен Аймановқа орасан зор ықпал етті. Енді ол өз халқының жан дүниесін ашып көрсететін картиналар туралы армандай бастады. Бірақ соғыс аяқталысымен үлкен кино Алматыдан қайтып кетті. Аймановтың үлкен киноға салтанатты түрде қайта оралатыны туралы Мессингтің сәуегейлігі жүзеге асу үшін әлі бірнеше жыл бар. Ол бір әйелге ғашық болады. Меніңше өмір бойы соны ғана сүйіп өтті. Ол әйел Шара Жиенқұлова. Бұл жерде тағы бір құпияны ашқалы тұрмын. Ол қазақтан шыққан алғашқы биші Асқан Сұлу болатын. Оған ғашық болмау мүмкін емес еді. Әрине, Шәкенде оны құлай сүйген болу керек. Бірақ ол тұрмыстағы ел, сондықтан менің сіңілім бар депті. Шәкен сөйтіп, Қадиша Жиенқұловаға үйленді. Бір ұлды болды. Есімі Мұрат.
Бәлкім басқа әйелдермен де әуеленген шығар. Нәзік жанды, елік кіші адам ғой. Өзі де көркем жүзді, жан дүниесі асабай болатын. Алайда ізгілік мұрат тұтқан сыпай адам еді. 40-50 жылдары Алматы таңға жайып, талай ақын жырға қосқан әсем қала болатын. Владимир Луговской айтқандай, адамның түсіне енетін қала. Кез келгенде баурап әкететін, жылуы мол, шуақты қалады. Ұлылардың жұмбақ сыры. Соғыстан кейінгі жылдары Айманов алғаш рет елеулі рөлді ойнап, мәскеулік режиссер Ефим Дзиганның фильмде Жамбылдың бейнесін сомдады. Айманов мәскеулік сценаристер жазған әбден таптаурын болған, бір сарынды бейнені экранға шығарудан үзілді-кесілді бас тартты. Қазақ актерінің өз кейіпкеріне тән сөздерді оқыстан ойлап тауып, камераның алдында домбыраға қосылып, суырып салма жыр төгуіне көруден басқа Дзиганның лажы қалмады. Богаты просторы вольны, степи богаты, а люди бедны. Кеңестік кинода алғаш рет ұлттық тұлға бар болмысымен жарқырай көрінді. Диган актердің шеберлігіне тәнті болып, Аймановқа режиссурамен айналысуға кеңес береді. Бұл істі ол мұқият қолға алды, асыққан жоқ. Үлкен киноға бірден кірісіп кететіндей дайын тұрған кинематографист емес қой. Мәскеу киношылармен дос болатын. Гаккал екеуі «Қоз көрпеш» Баян Сұлу фильм спектаклін түсірді. «Махаббат туралы дастан» деп аталады. Бұл шығарма фильм емес, спектакль, бірақ оның кинодағы ұзақ сапарының бастамасы осы болатын. 1954 жылы әлем жұртшылығы қазақ режиссері Шәкен Аймановтың тұңғыш фильмімен танысты. «Қоз көрпеш» Баян Сұлу спектаклінің экрандық нұсқасы болған бұл картина «Махаббат туралы дастан» деп аталды. Шәкен өзінің ежелгі арманын жүзеге асырды. Қазақтың ұлттық материалы негізінде шекспирлік тартысты кино тілінде сөйлетті. «Қоз көрпеш» бейнесінде Ромео мен Баян Сұлу кейпіндегі Джульетта ортағасырлық Европадан көшпенді халықтың киіз үйіне көшіп келді. Қозы, не болды саған? Қозы! Қодар! Қозы! О, Құдай! Шапағатым ол жаратқан ием. Қандай күнәм бар еді? Қайғылығым үшін жазаламақсың мені. Арманым адыра қалды. Үмітім үзілді. Картина аса сәтті шыққан жоқ. Біріншіден бұл оның алғашқа режиссерлік тәжірибесі. Екіншіден картинаның өзі аса күрделі болатын. Дегенмен ол кездегі картиналарға тым жоғары талап қоюға болмайтын еді. Түсінесіз ғой. Көп оқып білім алғым келеді. Ғалым болуды армандаймын. Аймановтың таланты оның әрбір жаңа картинасында жаңа қырынан көріне бастады. «Дала қызы» және «Біз осында тұрамыз» фильмдерінен Мәскеудің идеологиялық киносының ықпалы сезіліп тұрады. Ал кейінгі еңбектерінде, мәселен, «Біздің сүйікті дәрігер» немесе «Жол қиылысы» фильмдерінде өзіндік қолтаңбасы қалыптасқан шынайы шебер екені айқын аңғарылады. КСРО медицина ғылымдары академиясына келген хаттарда жауынгерлер, бөлімше командирлер мен дәрігерлер сіздің антисептикалық препаратыңыз үшін алғыс айтып жатыр. Адам таңғаларлық. 54 жасында алғашқы фильмін түсірді. 70 жасында дүниеден өтті. Небәрі 15 ақ жыл. 16-17 жыл дейік. Тым қысқа мерзім ғой бұл. Осы уақыттың ішінде қанша жұмыс атқарды. Осыған таңғаламын. Небәрі 15 жылда еліміздегі киноиндустрияның негізін қалады. Ол шынымен киноиндустрия құруды мақсат етті. Бұған еш күмәнім жоқ. Шәкен Аймановтың соңғы құпиясы «Абай жолы» картинасын түсіру болатын. Атаманның ақыры фильмінен кейін Мұхтар Әуезовтің романын экранға шығаруды жоспарлап қойған. Өкінішке қарай Мәскеуде жүргенде қайғылы оқиғаға ұшырап, режиссердің өмір жолы кенеттен үзіліп кетті. Әйтпесе шығармашылық ғұмырының шыңы да суреткер ретінде қойылған ескерткіште осы жоба болатын. Атаманның ақырын түсіргеннен кейін Мәскеуде оған Григорий Чухрай ұсыныс білдірді. Оның тәжірибелік студиясы бар еді. Шәкеннің психологиялық детектив жанрында түсірген фильмін көрген соң, бұл фильмнен осы жанрда толық меңгергенін көрініп тұр. Бізде материал жеткілікті, менің студиямда түсіре бер деді.
Бірақ ол... Жоқ, қазір қолым тимейді. Актерім дайын тұр. Абай жолын түсіруім керек деп өзі бас тартты. Бұл туынды оның ең үздік жауһар шығармасы болатын еді. Өйткені осыған дейінгі еңбектері оның режиссер ретінде толық қалыптасқанын дәлелдеп берді. Шығармашылық шыңына шығып, жаңа картинаны қолға алар сәтте қайғылы қазаға ұшырады. Бұл күндері еліміздің мәдени өміріндегі қазақ киносының маңыздылығы баршаға аян. Отандық кинематограф туралы пікір алысып, тамсанып, дауласып жатуымыз үшін арнайы білім алған мамандарының тұтас армиясы аянбай еңбек етуде. Шәкен Айманов негізін салып кеткен дәстүр әрі қарай жалғаса бермек. Қазақ фильм киностудиясының есігі қиял фабрикасында жұмыс істеуді армандайтын барлық таланттарға әрқашан ашық. Кино командалық ойын. Табысқа жету үшін бәрі де өз үлесін қосуға тиіс. Дегенмен, бір кездері Шәкен Айманов істеп кеткендей, кино түсірушілер тобы мен көрермендердің шабытын оята білетін шынайы өнер жұлдыздарын іздеп, танып табу да айрықша маңызды. Кейіпкеріміздің сіңірген еңбегінің маңыздылығы мынау. Кино арқылы ол қазақ халқының қайталанбас ерекшеліктерін көрсете білді. Еңбегі мен таланты ұлттық кино өнерінің тарихы мен табиғи астасып кеткен деп басқа ешкімді айта алмаймыз. Ондай адам біреу Шәкен Айманов қана. Екінші бөлімнің соңы. Фильмді қазақ тіліне аударған хабар агенттігі «Білім арнасы» 2013 жылы.